Қорғаныс министрлігі қазақ әскерінің әлеуетін бағамдайтын қорытынды тек серіс жүргізбек. Дайындық жеке құрамды 100% дерлік тарта отырып өткізіледі. Шарада тәжірибелік сабақтардың кем дегенде 30% түнде өтеді. Оған әскери басқару органдары, құрамалар мен бөлімшелер қатысады. Тексеру кезінде полигондарда жүктелген міндеттерді орындауы, атыс және дене шынықтыру дайындығына аса мән берілмек. Осылайша қорытынды тексеру әскери қызметшілердің білім деңгейін, дағдысын және машығын бағалауға мүмкіндік береді. Ал оның қорытынсы бойынша әскерлердің жауынгерлік даярлығы мен қазіргі нақты жай күйіне баға беріледі. Қорытындысы бойынша әр әскери бөлімдер бағаланады. Қандай дәрежеде жауынгерлік әзірлігі, онымен қоса жауынгерлік даярлығы қандай нәтиже екен, әскерлер қандай машықтанғандығын және далалық дайындығы қаншалықты көтерілгенін және әскери қызметшілердің жеке өздерінің мамандықтарына сәйкес бағдарламаны орындауы, оны қаншалықты меңгергені анықталады.